Сыр өңіріндегі ескерткіштердің интерактивті картасы әзірленеді. 3D форматындағы бұл жобада аймақтағы бірқатар тарихи мәдени мұра объектілері қамтылады. Олардың ішінде ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мұраларының алдын ала тізіміне енгізілген нысандар да бар. Интерактивті картаны мамандар қараша айында іске қоспақ. Оны өңірдегі ескерткіштерді қорғау мекемесінің арнайы сайтына орналастыру жоспарланып отыр. Бұдан бөлек Қызылорда облысында 150 ескерткішке QR-код орнатылады. Ал арнайы дайындалатын мобильді қосымшадан ескерткіш туралы мәліметтерді алуға мүмкіндік туады. Осылайша өңірдегі ескерткіштер туралы мәліметтер көпшілік үшін қол жетімді бола түспек. Бұл жоба бойынша далалық зерттеу жұмыстары, далалық жұмыстары аяқталды. Яғни бүкіл облыс көлеміндегі 7 аудан бойынша ескерткіштердің фото түсірілімі, олардың жаңағы үшті модельдері және де олар туралы толық ақпарат қамтылатын ақпараттық база қалыптастыру мақсатында далалық зерттеу жұмыстары аяқталып отыр. Қазіргі таңда басқару кестесіне сәйкес бұның картографиялық негіздемесі жасалуда.